Атырау облысындағы 60 мың гектардай орман алқабын тасқын су басып кетті. Құрманғазы ауданындағы орманның 80%, ал Индер, Махамбет және Атырау қаласы маңындағы тоғай толығымен суда тұр. Бірақ орманшылар ағаштарға тасқынның залалы тимейді. Керісінше тал теректер жаңарып, жаңа өскіндер шығады деп отыр. Жалпы соңғы рет Жайық өзенінің арнасы осыдан 18 жыл бұрын толып, орман тоғайларға су жайылған. Орман қорына алып баратқан залалы жоқ. Екінші мәселе көшеттеріне орман қорына егуге дайындалған 2 миллионға жуық тұқымбақтарда көшеттеріміз бар еді. Биылғы көктемде келгендерден де суда астында қалды. Енді күзде кетін және келесі жылға дайындалған көшеттер еді. Енді оны уақыт көрсетеді. Түтін су кеткеннен кейін қарап, біздің орман кодексінің талаптары бойынша 42 айында есептеу жүргіземіз орман қорына.